Ха-ха-ха-ха, мен осы ауылда 30 жылдық жасаған бомбаны жарам. Және де бұл бомба менің грядкама байланысты, өйткені мен бұл бомбаны тіп-тіке ауыл қылып тастаймын. Ха-ха-ха-ха. Е-мое, бүгін қандай күшті күн ше, қуанып тұрғаным ше. Е, өрмекші, е, жүре берсін де, өлтірмей ақ қояйын, бүгін жолым болды, давай. Жүрек, е, торговец жүр ғой, кеттік. Е, торговец, қалайсың? Ей, мә, анау жынды ма? Ей, мә? Анау басқа ауылдан көшіп келген ма, не істеген? Е, торговец, ей, ей. Ей, не болды? Е, сен басқа ауылдан келдің бе? Ей, иә, иә, басқа ауылдан келдім. Бәсе, сен түрің таныс емес маған. Ей, иә, не айтайын деп едім? Е, сен не үшін келдің? Ей, мен сендерге бір нәрсе айту үшін келдім. Не айту үшін келдің енді? Е, сендерде бүгін бомба жарылады, ядерный. Қумаш, қайда бомба? Өтірік айтпашы. Сенбесең құры. Жительдердің бәрі жынды болып қалған ба? Ағаш жинап алайыншы оданша үйіме, сосын дровесниктер анау неге үй жылы болсын деп үйіне қатып қаламыз. Так, осыны істеп істеп алайын да, ағаштарымды жинап алайыншы, әйтпесе надоел бүгін. Қазір дұрыстап жинап алайын. Так, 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 нормально. Достар, қандай видео қалайсыздар келесі, маған жазып кетіңіздер. Сол ютубымды да активін көтеріп тастау керек еді аналардың сөздерін тыңдағанша. Телефон, сағат неше болды? Так, сағат нормально, ешкім жазып жатқан жоқ. Сындырып, сындырып алайық ағаштарды, давай. Сосын үйге басайық, ұйықтайықшы, сосын шаршап кеттім жаңа. Так, үйге бастық, давай. Ем, айтайын, машина сатып алу керек еді ғой, бірақ менде машина бар ғой, бірақ ема, курица ма? Ой, жаным құттай. Давай, кет, кеттік, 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 үйге басайықшы. Шаршап кеттім. Е, детский машина екен, әдемі БМВ ма, не мынау? Так, үйге барайық, үйге, үйге, үйге. Так, анау ютуб хаусымызды да бітірген жоқпыз. Е, мына жаққа баруға болмайды бізге, кеше ақша ұрлап кеттік қой байқамай. Сұмдық істеп, е, маза жаман болды. Так, үйге барайық, ютуб хаусқа барып келейікші қазір. Енді менің машинам, достар. Так, мынау үйім, 64 ағашам қалды осылардың бәрін істеуге. Үй, осы ютуб хаус кім бірге менімен салғысы келеді, жазып кетіңіздер комментарийға, мен қолдайтындар болса. Е, торговец жүр, торговецке алып келейінші. Продавец, сен не ары бері жүрсің? Сен бұл жаққа тұрмайсың ғой, неге келдің? Е, сендерге бір нәрсе айтуға келдім мен негізі. Не айтайын деп едің? Е, сендерде бүгін ядерный бомба жарылайын деп жатыр. Е, ол қандай бомба, ол кім атып деп отыр? Сендерде бір житель сондай бір разработка істеп жатыр, соны істе деп жатыр. Е, қайда кетіп қалдың енді? Е, дәріханаға құйып ұстап барып айтамыз. А, окей, окей. Бомбаны қазір істеймін, бірақ ол бүйтіп жерлерді қазып өтіп, тіп тіке қылып тастайды әлемді. Бұл маған өте қажет, өйткені мен мә грядка істеймін. Мә, мен шаршап кеттім ше, ұйықтап алатын ше. Мына диван күшті болып тұр, мына бәрін істедім, отын жағып, бәрін істедім. Шаршап, е-мое, ема, ема, тамағым ауырып кетті ғой. Ойбай, е-мое, е, не, бәрі жүгіріп жүр сыртта. Ей, житель, көрші, не істеп жүрсің? Ей, қашыңдар! Ей, не істеп жүр анау? Ей, житель, житель, көрші, мындайшы. Ей, не болып қалды? Ей, көрші, о, трага мынау жүр ғой, қалай еді, магазинчик, давай. Е, бүгін не болып жатыр вообще, айт те. Е, сен білмейсің ба, не? Жоқ, не болып жатыр? Е, мен саған кеше айтқан жоқпын ба? А, анау не ма, бомба ма? Иә, иә, сол бомба жарылып кетті. Е-мое, қойшы, қай жер, не ол, қалай жарылады? Е, ол тіп тіке болып жарылады, сыртын қара мына жерлердің. Е-мое, достар, дым түсініп тұрған жоқпын, анау қорыққаннан қашып кеткен сияқты. Мен мына жердің шеттерін қарап шығайыншы, нормально сияқты негізі бәрі. Қазір мен ұшып қарайыншы. Е, дым жоқ сияқты, походу бәрі өтірік істеп жатыр ма екен или? Так, қарайықшы. Ал менде творческий бар екен ғой. Так, ема, достар, ема, не болып, суды қараңдаршы. Ема, не болып жатыр мына жердің бәрі? Мен осы жерде 13 деревня айырылдым ба, не? Әзер істеген же, анау жынды ғой анау. Кім істеген? Кім істесе де, тауып аламын мен оны, полицияға жіберемін сосын. Ема, мына вообще, сонда біз не, ема, ағаш бітсе, не істейміз? Ема, кім істеген бүйтіп? Болмайды мынау. Мен полицияға звондаймын. Кім істесе де, полицияға звондаймын мен. Алло, полицейский мырза, сіз маған келіп кете аласыз ба? Иә, не көмек керек? Біздің мына жақта бір ядерный бомба жарып жатыр. Ядерный бомба? Иә, жарылып жатыр. Қазір келем, адресті жазып жібер. Иә, қазір жазып жіберемін. Сәлем, досым! Бомбаның жарылуының бірінші сериясы аяқталған болатын. Екінші серияны күтсең, комментарийға жазып кет, екінші серияны күтемін деп. Сіздермен болған мен, Лия. Пока, пока, чао.